Жалпы халықтық референдум аяқталды. Тәуелсіз ел тарихында екінші рет өткізіліп тұрған шарадан халық не күту керек? Саяси науқанның әділдері ашық өтуі қаншалықты қадағаланды? Бақылаушылар пікірі қандай? Тілшіміз тарқатсын. 5-ші маусымда сайлау учаскелері таңғы сағат 7:00-ден бастап кешкі 20:00-ге дейін тоқтаусыз жұмыс істеді. Облыс бойынша 1027 дауыс беру учаске дауыс берушілерді қабылдаған болатын. Оның 120-сы Өскемен қаласында орналасқан. Облыстық референдумды қолдау жөніндегі қоғамдық штабтың басшы Олег Чернышов тұрғындардың бұл айтулы шарадан қалыс қалмай белсенді болғанын айтады. Можно сказать, что референдум прошел полностью. Саяси науқан бір қалыпты өтті. Жалпы айтар болсақ, тұрғындардың 80% белсенділік танытты деп айтуға болады. Сондай олардың шамамен 70%-ға жоғы референдумға оң деген баға берді. Бұл тек болжап шамамен айтқаным. Ауыл-аудандардағы бюллетендерді толық санағаннан кейін аздап өзгеруі де мүмкін. Референдум кезінде дауыс беру процесінің тазалығы мен ашықтығы басты назарда болды. Учаскелерде бірнеше ұйымдардың байқаушылары жұмыс деп, заңнамалық тұрғыдан ешқандай қателіктің болмауы қатаң қадағаланды. Референдум это другое, это не референдум бұл жай ғана дауыс беру емес. Біз таңдау жасаймыз. Болашағымыз үшін, ұрпағымыз үшін. Ал байқаушы деген кім? Ол осы процестің таза және әділ өтуін қадағалайтын адам. Оның басты міндеті осы. Олар алдын ала дайындалып, арнайы курстардан өтеді. Правильностью, прозрачностью. Облыстық референдумды қолдау жөніндегі қоғамдық штабтың басшысы Олег Чернышовтың айтуынша, облыстағы дауыс беру учаскелерінде ашық шынайы референдум өткізу үшін 5000-ға жуық байқаушы алдын ала дайындықтан өтіп курсқа қатысқан екен. Досжан Мұхамедқали, Анна Котсерева, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.